да. Не, мәке Маурино айын дедіміз. Біздің настрой страшна. Шыншағасын естедім. Бил болмады, бил почит болдық. Маурино қалсақ, Замендинов. Маурино, тренер Маурино. Осы уақытта бүкіл нелер ауысамасын ба? Біз өзіміз білеміз, бесер ауысадық бір жыл ішінде. Ауыса берді, стабильный. Қуаныш не сияқты ал, темірлар сияқты ауыса берді. Гами, бірнәрсе, Эрдико, Нанал ауыса берді. Гамиден үміт бар енді? Гами мощный. Өзің сұғаш ба? Гами өзің. Сезіліп тұр өзің сұғаш. Да? Өзің бағамыз сұғаш. Бастайық, Маке? Не болды? Сіз өзіңіз таныстырып бастаймыз. А, алына. Ассаламу алейкум, біздің ТТБ-ның көрермені. Өзі бір әр нәрсеге бір дайындық үшін бір қызу керек, намаз оқығанда да дәрет аласың деген сияқты әңгіме ғой өзі. Бір настрой керек, тойдың алдында бір беті шара болады деген сияқты. Біздің ТТБ-ның бір оталып кетуіне де уақыт керек сияқты, әлі бір екі рет осылай болған сияқты. Сондықтан да алғаш шығарманы ұнады өзіме. Бірінші үшін әдемі. Әдемі. Комментарий де көп болды. Алдындағы біз айтқан конкурстың нәтижесі төменде тұр. Отқан адам өзін тауып алса болады, сол жерде контактқа жазып хабарласыңыз, бізден сізге сыйлығымыз болады. Бұл біздің өткен шығарылымды қорытындылаған болсақ дұрыс болатын шығар. Осылай бүгін өткендегі состав төртеу түгел болса деген атқа үйреніп қалдыңыз, бірақ біздің қазіргі тапы трансформация, табыс, бизнес. Трансформация, табыс, бизнес. Бизнес болып тұр. Төбе өзі жазып қойды. Өткенде Тайыр Мырзаның еңбегі бағаланбай қалды. Сұрақтар ма? Жаман таң қалып тұр ғой. Қатты-қатты. Не деген сұрақ деп. Монтаж да солай болған ғой, бірақ өткенде Тайыр Мырза тақырып көп ашты. Сондықтан да бүгінгі шығарылымда Тайыр Мырзаға өткен бір қарызымыз бар шығар деп арнайы шақырып отырмыз. Өткенде кішкене микрофоннан не болған, айырмашылық болған. Бүгін Тайыр Мырзаға үшінші микрофонды алып берудің орнына өзіміз Тайыр Мырзаның микрофонына көшіп осында педельшкем отырмыз. Ал қош келдіңіздер. Бір апта өтіп кетті, бір апта қалай өтті деп айтсақ та болады, бірақ әр кезде өз әр тақырыптан болады. Мен Турцияға барып келдім. Енді тағы да қош келдіңіздер барлықтарыңыз. Камера көп емес пе мына жерде? Бүгін аз бүгінгі әдем-әдем не болатын сияқты сұхбат басынан бастап. Өткен аптада не талқыладық біз бір кішігірім қорытындылап. Серіктестік болды ол жерде маған тақырыптан бір қаржы. Бірақ негізі көп адам маған дайректке көп жазды. Біз сіздерге жазамыз, жазған жоқ па? Ана жеке сіздің бағдарламаңыз ба? Финанс, а? Сіздің бағдарламаңыз ба? Сіздің каналыңыз. Менің каналым ба? Сіздерге жасап бердім. Айтты жаман айттым деп жазбаған. Жеке қаржылық сауаттылық деген тақырыпты бір ашсаңыз да деген маған көп өтініш түсті. Соған байланысты. Маған өзіме бірақ есіме қалған әңгіме маған шынымен де мақтау болды. Дұрыс мақтау деген әңгіме. Жалпы ТТБ-ның несін сезіп отырмыз. Енді осы уақытқа дейін көп түсіріп жүрміз ғой енді. Енді ТТБ-дан кейін әркім өз карьерасын бір қуды ғой. Сіз өзіңіз бір екі не жасадыңыз. Сол сияқты соның ішіндегі бір ТТБ-ның анау не сезіледі де бірденнен ше. Сен лебі сезіледі, жаңағы Инстаграмда белгілеп атасыздар, комментарийларды қарайсың, активный жаңағыдай өзінің бір ерекше аудиториясы бар да. Бірақ кейбір анда бұзылып кетті. Бір түрлі комментарийлер бәрі болмаушы еді. Қазір болып жатыр, YouTube біз енді өзіміз болғаннан кейін. Ол сонысымен қызық болған. Иә, конечно, жоқ. Оны баяғыда мен маған бір не болады қазір. Ойладым, ТТБ-ның аурасы деген содан шығып тұрды, баяғыда ондай комментарийлерді өзі көрмейтін едік. Өзі ТТБ-ның аудиториясы қатты піскен екен, өзі ақ оныдылар өшіріп тастайды. Да? Жабылып. Менде бір сұрақ туып тұр. Ұнамай қалуы мүмкін. Айтайын, ТТБ ашық қой формат. Ана жолын серіктестік жайлы аштық. Жақсы ашылдыңыздар. Мәкенің ойын білдік, сіздің ойыңыз ұзақ мерзімді серіктестік. Көп осы ТТБ-ның аудиториясындағы адамдарға да өтетін сұрақтардың бірі СБС неге жабылды деген. Осының бір екеуіңіздің сұрақ болса, сіз өзіңіз тараптан мәкең бірге отырып жауап берсеңіздер маған. Өйткені екеуіңізден де сұрадым бұны, жалпы жеке-жеке, бірақ осылай білгім келіп тұр. Қалай ойлайсыз? СБС осыны ашып көрсек. СБС-ті, во-первых, мен аварияға түскен кезде СБС ашық едім. Көзімді ашсам, СБС жабылды деп айтайыншы. Солай деп айтайық. Мен өзім жағынан келетін болсақ, ТТБ мен СБС өзі қатар болған әңгіме ғой негізі. Қатар сол кезде қалай деп айтсақ, берерің бір толған сияқты болады. Маған мысалы кейбір жігіттер, кейбір кісілер болады, мысалы кейбір әйел кісілер, мысалы жігіттер разница жоқ. Анда бір айтатын нәрсесі бітіп қалса да, бірақ шығып береді, шыдап береді ше. Айта береді. Енді ол бір өнер деп айтамын, оны бір не деп айтасыз? Бәлкім де профессионализм, жеме-жемге білмеймін де оны ше.
маған не болған бір шынымен анау қызығымыз болып қалады, өйткені сен көріп тұрсың, беретінді бердің, нарық пісті. Мысалы үшін айтамын ғой, жаңағы қазақ пен маркетинг деген ұғым өзі екі бөлік ұғым еді. Соны біріктірдік, біздің олжас бестің кезіндегі жасаған нәрсеміздің ең үлкен нәрсенің бірі. Ол жағынан мәкең тақырыптан жақынырақ тақырыпқа, біз баяғыда андай болатын, америкадан үйренеді, осыны орыс тілін ауысады, осыны орыс тілінен кейбір адамдар үйренеді, сөйтіп қазақ тілін аударады, сосын барып төртінші поколение қазақ тілі аудитория соны алады. Ойла, мына жақта америкада мысалы үшін 2015 жылы шықса, мына жақта 2016 жылы хит болады, 2016 жылы хит болған нәрсе бізде 2017 жылы үйренеді, 18 жылы оны массаға тарайды. Ойлан, 2015 жылы болғаннан кейін 4 жыл кешіктіріліп жатады да. Ал ол езбесін жасаған үлкен несі, еңбегі үлкен бір қосқан, осы қазақ тілінің дамуына қосқан нәрсе. Біз бүкіл материалды барып, негізі айттым, орыс инфобизнес өзім жақын емес, әлі де түсінбеймін оны ғой. Біз тікелей Америкадан алдық. 2015 жылы шыққан, мысалы 2022 жылы шыққан тренд қазақ тілі аудиториясын 2022 жылы белгілі болады. Ол Россияда солай болып отырған еді. Сондықтан анау сендер алып, баса жиналып, аударып бере саласыңдар ғой деген кейбір әңгімелер де жүрді. Ондай емес, ешкім айтып жүрген емес қой, аударып бере салмайды. Біз көреміз, мысалы үшін біз 100 инструмент тексереміз, арасында оның бір мысалы үшін там более менее біздің там нарыққа келетін 20-сы болар. Бірақ үйрете алатынымыз, көрсете алатынымыз, может, 8 болады. 100-ден 8-ін ала айтамыз да. Оны барып ішін түсінбей айта алмайсың. Сондықтан да резбестің білген функциясы сол болды деп ойлаймын. Одан кейін жалпы нарық пісті, біздің есебіміз бойынша 15 мың адам деп шығардық өзіміз. Бірақ бізден кейін олар қанша адам үйретті деген сияқты әңгіме ғой. Сондықтан да менім сол жердегі нәрсем просто бір миссияң бітіп қалған, орындалған сияқты болды. Менің сондай сезім болды. Табыс жағынан да Құдайға шүкір, ол енді өте жақсы істеді. Біз негізінде кемежең бізде, біз пигінді тастадық оны. Біз ана жүрмей қалған екен емес, пигінді біз ол теманы жауып, ол теманы ауыстырдық. Сондықтан да менің жағыма қарасақ, SBS-тің жабылуының негізгі себептерінің бірі, мен үшін өзім үшін айтайын, менің берерім қалмаған сияқты болып көрінген. Мен сол мәкеңе өзі қалай екенін білмеймін. Жаңа Серлан мырза жаңа бос компаниясының негізін қалаушы айтады да. Негізі кез келген миссиясы бар компания, оның бір жеткеннен кейін негізі тоқтайды дейді да. Мысалы сіздер дейді да, осы уақытқа дейін нарық тек қана орыстар еді дейді. Мысалы біз көзіміз енді өзі Қытай жақтан келген ғой, тек орыстар көретінбіз дейді. Бірақ сіздер келдіңіздер де қаншама қазақ тіліндегі инфобизнесмендерді ақпарат беретін адамдар көбейттіңіздер ғой дейді да. Біз қазір мысалы Серлан екеуміз ойыншық шығарып отырмыз да. И жаңа Серланнан көп сұрайды да, ертең ойыншық көбейіп кетсе, конкурент көбейіп кетсе не болады дейді да. Бұл айтады, егер қазақша ойыншықтар көбейіп кетсе, менің миссиям сол дейді да қазір. Бәрі наоборот көріп қызықсын да, келсін да, ойыншықтарды қазақша көбейтсін, зато қоғамға пайда, қаншама балаға пайда. И соны айтып отырды жаңа, сіздерді анау қаншама қазақ тіліндегі орыстардан алып бердіңіздер ғой дейді да ана жердегі аудиторияға. Сіздерден кейін бәрі қызығып кеп курс жасауды үйренеді, бәрі міндетті түрде сапалы да бар, сапасы да бар, үлкен қалыптастырып беріңіздер. И одан кейін енді қатты қазақ тілі өзі алып кетті ғой дейді да. Қазір нешеме мысалы үйренетін өзіміз кімдерге барсақ үйренетіндер де көбейді, мұғалімдер де көбейді, одан кейін жаңағы оқушыларды да үйрететіндер де көбейді. Сондықтан мен ойлаймын, әрқайсының өзінің осы біріншіден осы миссияға келген кезінде біз орындадық деп ойлаймын несі бойынша. Ал енді не үшін жабылды деген ойға келген кезінде, енді бұл жерде бағана тура ТТБ-ның дәл сол нәрсесі. Біз ары қарай бұдан артық не істей аламыз деген сұрақ туындай бастайды да. Өйткені біз мынандай ғой, үнемі біреуді барып көшіріп алып келу деген жоқ та. Өйткені біз мысалы даже Американы сендер әкелдіңдерді аударып беріңдер деген мүмкін емес. Өйткені Америкадағы маркетинг пен Қазақстандағы маркетинг келмейді. Өйткені оларда email маркетинг деген бар да. Барлық автоматтандырылған жүйе. Сообщение жаңағыдай келеді саған, сол уақыттан бастап ол автомат түрде и халық оны ашады. Бізде ойлаш, автоматтандырылмайды маркетинг. Әлі почталар жоқ па? Иә, почта жоқ. Бәрі Zoom қолдана ма деді? Zoom қолды. Халыққа біз интернет маркетингте бірінші апта дайындық аптасы деген болатын. Қалай электронды почтаны ашуды үйретеміз халыққа. Оны компьютермен қалай дұрыс жазуды, соның бәрін үйретеді, ойлаш. Осыны үйретіп жүр, маркетинг үйреттік қой шыдағы. И ол мүмкін емес те, сен американкіні алып келіп, егер ананікіндей тура алып келіп қоясаң, егер Қазақстанда да WhatsApp ашқанда, Америкада email-ді WhatsApp ашқанда ашады, қарайды күнделікті. Мысалы, хат келіп отыр ма, қарайды, ашады. И олар соған әсер ете алады. А бізде ондай жоқ. Ал WhatsApp-пен сен үйтіп автоматтандыра алмайсың. Сондықтан бұл жердегі тура алып келіңдер деген мүмкін емес, өйткені біз өзіміздің жобаларға бұны пайдаланып көреміз.
одан кейін барып ең арасындағы өтеді ау қазақ тілінде болады ау деген нәрселерді ғана шығарамыз да өзіміздің тәжірибеденші. Сондықтан менің ойымша сол нәрсе. Жұмысал үшін прогресс деген тема шықты ма? Біз оны қолдан қорған жоқпыз. Өзіміз оны істеп қорған жоқпыз, оны үйреткен жоқпыз. А негізі прогресс деген тақырыпта көп ақша барады да. Менің ең азынан дәтім бармайды, мәкенің дәті бармайды. Енді есі дұрыс адамның дәті бармайды деген ғой біз жақтан. Дәтім бармайды дейсіз. Барады деп айтайын деп отырсың ғой, есі дұрыс деген бармайды дейсіз ағасы. Жоқ, мысалы үшін әйтпесе ақша бар екенін көріп тұрмыз ғой біз. Тура сол мәселе мысалы үшін нишаға байланысты, неше деген тақырыпта десе шынымен де көп ақша бар. Бірақ мен қанша рет көрдім, мәкен қанша рет көрді, біз жалпы екеуміз қосылып көрдік. Қарайсың да біздің арғы емес, өйткені деген мен осы уақытқа дейін нөлден бастап істеген адамдарым болды. Бірақ ол жеке индивидуальный жұмыста ол, а бірақ массовый жеке кәсіп бастауға бағытталған курстарды мысалы үшін өте қиын, өте қиын. Ол бекерден бекер бизнес бастай алмай жүрген жоқ па мысалы үшін? Кедергілер бар. Белгілі бір кедергі бар да, ол жерде кедергі негізінен психологиясы өте мынандай үлкен, және де оның құралдары бар. Мысалы үшін, хотя біз мысалы үшін SBS-ті ашқан кезде мүлдем біз ондай ниша таңдау туралы болған жоқ, бірақ бізден қаншама адам ашып кетті мысалы үшін. Сондықтан да менің ойымша, менде кім бар, бір клиентім бар, ұзақ бойы өзі врач, өзі андай еді ғой, бір 15 жыл оқыған, үлкен эндокринолог. Мен қатты құрмет дейді да, бір қараймын, бір жыл оқымаған, неге болды десем, мен мінім сізді оқыған дейді да. Сізді оқыған інім нөлден бастап шар сатты деді ма, бір нәрсе. Ол жерде қазір ана бір білім ментанын табады, бір 21 жасар жігіт та мысалы үшін. Анау енді даттабау енді мақтаған енді анау не қылып қалған ғой, әсер етеді ғой әпкесі ғой ендіше. Сол келіп тұр да мысалы үшін. Ондай адамдар шынымен де өте көп. Сондықтан да біздің жасай алатын нәрсеміз осы болды. Ары қарай енді нарық өз бетімен алып кетті. Мысалы жаңағы нефа бизнес демекші. Мысалы үшін мен бүгін ғана мысалы үшін Ақбота Ануарбектің жаңағы немен сөйлесіп отырмын, прогресс бойынша. Ішімен басқа деңгейге өткен мен қайта өте көп адамға консультация алған мен. Мен кім біледі, енді мынау жеке бренд тақырыбындағы жүрген адамдар білетін шығар, запуск бойынша. Мен алмаған адамым жоқ, мен осы Афонина мен Метрошен алған жоқ, қалған адамдардың бәрін алып шықтым да, жеке алған жоқпын да. Курстан оқыдым, жеке алған жоқпын. Мысалы Ақбота маған ұнады мысалы үшін, піскен. Біздің азамат алайық жаңағы өзім күйеу балам. Өз тақырыбымда ішімен бір жаққа барған да. Қыран бар біздің бала, то есть мен барып өзіміздің қазақтардан барып сұрасаң, сен халықаралық деңгейдегі мысалы үшін біздің элементарымыз Жәнібек мырза отыр ютубта бойынша біздің тема, бұл тақырыпта шынымен де бір эксперт. Оны қазір ешкіммен не қылмайды. Енді жаңағы вебинар бойынша біздің балалар қатты қалып кетеді деп айта алмаймын мысалы үшін. Сондықтан да бұл біздің қосқан үлесіміз, бірақ ана көп шайдаған қазының дәмі кетеді дейді негізі. Бәлкі де тоқтау дұрыс болған шығар деп мен қазір қараймын. Менің ойымша дұрыс болған сияқты. Ақша жағынан бәлкі де бір зияныңыз болған шығар. Мысалы енді жерде біраз адаммен ТТБ-ны көріп кезінде келді ғой. СБС-те оқыды, интернет маркетинг мысалы. Өздеріңіздің ойларыңызды жазып кетсеңіздер, жалпы сізге шынымен СБС кезіндегі интернет маркетинг курсы қалай әсер етті, нәтижесі болды ма, не үйрендіңіз мысалы. Сіздердің кері байланыстарыңыз өте маңызды. Мысалы сол маркетингті оқыған біраз компанияларды білеміз ғой, соны көрген, зерттеген мысалы. Асқар мырза, қалан компаниясы мысалы, айына 500 миллион жасайды. Математика саласынан соны трендке айналдыра алды да, сол маркетингтік құралдар. Сол кем деген кезде мен айта аламын, қазір ең мықты болып тұрған компанияларда не таргетолог СБС-ті бітірген, не маркетолог СБС-ті бітірген, не мобилограф СБС-ті бітірген де, сондай бір үлес қосылды деп отырмын да нарықта. Жоқ, бізде кім бар? Тәрбие деген бренд. Шапан. Е, шапан, ең мықты шапандардың бірі ғой. Соның есімімізше бізде оқыған да. Сол десе құрмет, ана соны барасың хозяйкасы құрметтеп отырады да, хотя танымайды мені ше, өйткені SMM-шіге айтқан екен да. Сондықтан да SBS енді қалай деп айтсақ болады, өзі не ретінде құрылым ретінде жабылғанымен оның жасап жатқан жұмысы, миссиясы әлі жалғасады деп ойлаймын. Мен оны айта алмаймын мысалы үшін, жабылды деп әлі бір ол жеме жем келгенде абай бастаған жол ғой ол. Өлді деуге бола ма? Жеме жем келгенде бұл алаштың жолы, жеме жем келгенде оңай болған жоқ мысалы үшін. Анау мен қазір осыған байланысты бір айтқым келіп отыр да, біздің жалпы қоғамда бүгін кімді дархан шақырайын шығар мен ендіше, ұнады ма шетелге барып кәдімгі өзгеріп қалыпты, енді қасында күніге көргеннен кейін енді байқамайды екенсің, ана жерде байқап көрдім да, анда бір болды ғой, қарапайым адам шақырыңыздаршы халықтан шыққан деген әңгіме болды ғой. И қарап отырсаң бүгін комментарий жазып жіберіп ұнады ма бар ғой, Мейірбек пен Қуаныш бұлар қоғамнан алу үшін шығады, Құлан мен Ескендір қоғамға беру үшін шығады деген комментарий да. Осы жерде енді бір нюанстар бар да, бізде жаңағы халық қоғам деген, мысалы қоғамнан мен ақша алмаймын ма? Қоғам мені көтермейді. Кім көтереді? Мен клиенттерім көтереді.
қоғамның миллионда бірі ғой. Ол мен клиентім көтеретін қоғам. Мұстыятта көп адам, татамын көрген адам маған бірден бермеген. Не кітабымызды шекеміз алмаған, ол қала көтеретін мысал үшін. Одан бөлек жаңа неге байланысты. Қарапайым халық деген әңгіме еді. Бәрі қарапайым халықтан шыққан, мысал үшін Сырымбектау қарапайым халық емес пе не шыққан. Марғонаға қойшы, енді шопан неде шығады ғой, шынымен де сондай. Руслан Берден, Қоянбаев. Бізде жаңа Айдарбек бар, біздің Қожа Назаров. Мәкен өзіміз, мен өзім, мен 2014-15 жылы мұғалім болып, 63 мың деген мұғалім болып жүрген адаммын ғой. Одан кейін барып, жаңағы 2 жылдан кейін Rolls-Royce шығарған. Мәкен, сіз болдыңыз ғой, болғанысыз. Тарамас деді. Енді ол, ойбай, Rolls-Royce алдым екен деп мен халыққа шықпай қалмаймын ғой. Сонда бір өте бір не бар да, бір халықтың арасынан шығарған деген сияқты. Жаңа неден шығып отыр. Мысал үшін өткенде Зайнудинов, Бештасын келдім ғой, не деш? Зайнудинов шығып отыр, қазақ футболына қосқан үлесі көп тон шыққан. Барып, ол өзбек ол дейді. Ол өзбек, өзбек емес қандай арасын? Ол аяқта қазақта жазып тұрады, Қазақстанда жазып тұрады. Қазақстанда футбол ол тұр, ажыратан ба өзбек қазақта болады? Қазақ ойыншы деп айтады. Сол артынан барды, кеше Абат шықты, Абат кеше гол салды. Мысалы көрдің иә, бірінші гол салды. Иә, ол Түркияға шығу деген Құдай қаласа қазір Зайнудинов барса, Жозе Мауриньоны алайын деп отыр, Бешикташ болып қалса, бұл заман Жозе Мауриньо қазақтың тренері болды деген қандай шық? Мысалы үшін ойбай, бұл өзбек екен деп ше. Анау сәл бір нәрсе басқа бір ұлт болып кетсе, ана деп шыға салады да. А басқа ұлтпен біздің неміз, өз құшағымызды ала беру керек қой. Кеше бүгін Қоянбаев Нұран. Жақсы бір не салыпты Германияда қазақтар не салды. Не деген вечеринка бар ғой. Қазақтан ысып кетеді. Аналары қазақ демеуге аузы бара ма мысалы үшін? Бар, қуан деп я родился в Казахстане деп байқылап жібереді ана жерде. Мен соңғы жылдары жалпы қырғыздардың, одан кейін өзбектердің, ресейліктердің YouTube-та кіріп кеттім да, и қазақтар жайлы көзқарасын қарай бастадым. И астында комментарий қызық та енді, несесең. Көбісі мысалы әсіресе Чешенияға барған кезде біз көрдік, қалай чешендердің қазақтарға деген құрметін көрдік та. И соларды көрген кезде сен ештеңе істемегенсің, бірақ сен құрмет дейді та. И комменттің астына қарасаң, елді сағынып жатқан басқа ұлттар өте көп. Немістер кеше сіз айтып отырған нәрсе. Басқа ұлттар Қазақстан сағынып жүр да. Мысалы Чимаевтің өзі салды ғой да, Чимаев айтпасе бұзық адам ғой, братья казахи деп жылап неғып жүр. Сол нәрселерді біз кейде осы нәрсе анау кеңдігімізді ұмытып қалдық та біз. Анау қазақи өзіміздің бір менталитетіміз бұрыннан келетін ата-бабамыздан келіп отқан нәрсені білмеймін оған не әсер етті ол қай жерден біз өткізіп алдық бірақ шынымен мен қазір өте мықты қазақтарды танимын шүкір біздің орта қазір жақсы қасымызда қазақ жігіттері мысалы бәрі қарайсың жаңағы алматыда жүргендердің бәрі шеттен келгендер ғой бәрі оралман деп айтамын ғой мен бәрі жаңағыдай тараздың жігіттері шымкенттің жігіттері батыстың жігіттері шығыстың жігіттері бәрі былай қарасаң қазақ отырасы көтеріліп отыр да өткенде Қытайға барған кезде ол жақта тұратын қазақтар қызық қой Қазақстан сұрайды жаңағы қандай несі бар деп айтамын да бізде қоғам екіге бөлінеді деймін да орыс тілді қазақтар и қазақ тілді қазақтар аналар бізді қатты мойындамайды енді қазір жігіттер қазақтың мықты мықты жігіттері шығып жатыр мойындатып жатыр деймін да осы уақытқа дейін бізді білімсіз деп санады біздің қойшы ондай бар ма не дейді ана ар жақта сол кезде қазақстанда тұрып сондай бөлінесіңдер ма дейді да сондай нәрсе бар қоғамдағы и қарайсың да шыныменен әр көтеріліп келіп жатқан қазақты қолдаудың орнына бастап кезеңде байқайсыздар ма енді біреу көтеріліп келіп жатса мақтайды да бізді ше бірақ қатты көтеріліп кетеді ғой бәрі жабылып ананы қамшылайды минусыз деп ананы қайтадан құлатудың амалын жасайды білмеймін қайдан шыққан көремаушылық қайдан шыққан ол іште таршылық біздегі ше бірақ азғантай ғанамыз ол қанша енді көп айтылып жатқан сөз ғой аз деген бірақ шынымен азды әлі қадірлеуді үйренбедік та әркім барған кезінде Қытай мойындаса мойындаймыз Ресей мойындаса мойындаймыз, Еуропа мойындаса мойындаймыз, бірақ әлі өзіміздегі бұны шешудің менен ойланамын да, не өзгерту мүмкін қазақтың бұндай көзқарасын. Қазір өз-өзімізге деген мойындауды, бір-бірімізді жаңағыдай батырым деуді деймін да. Тек қана Қуаныш мырза мына нәрсені түсіндім. Білім шетелге көбірек шығу, сол кезде ғана сен еліңе деген құрметің көзің ашылады да. Өкінішке орай кеше ғана бір видеоны қарап отырмын. Қазақстанда тек 30%-ында ғана шетелге паспорт бар екен. Оның жарайды барлық шықпаған шығар мысалы да. Яғни ең бірінші нәрсе қазір көзіміз ашу керек. Көп шығу керек, көп көру керек. Онсыз мен әлі бір вариант көріп тұрған жоқпын мысалы ше. Қалай қазір күшейеміз біз. Өйткені сені барып қазір басқа ұлттар сені мойындаған кезде чешендер, несі түріктер, әр несі бойынша. Сол кезде түсіне бастайсың да қазақтың қаншалықты не болған. А біз майда нәрсемен ана жағына қарай кетіп қалып жатырмыз да. Анау жа бұл әңгіме не үшін басталды? Өзбек, анау деп өзіңнің ішіңдегі бар нәрсені қадірлемейсің да. Ішімдегі жаңағы неден не үшін бастап жатырмын да.
бізде сондай бір мәдениет қалыптасып кеткенде, ана бір күтірілсе, шынымен айтасың да, жаңағы андай ғой, өзіңді жарастыра алмай қаласың да кетіш. Ана неден жаңағы бақтияр келсе, өзбекті қай боласың? Енді өз қазақ, Қазақстан деп жүрсе, ол енді шынымен сыртта оны өзбекті ешкім білмейді, ол қазақ па, қазақ болды ғой. Неғып өзімізден өзіміз шұқылап, ол құрсын. Шавкатты өзбек деп шықты ғой бір кезде. Таладық қой. Ана деген Шавкатты мен құрсын, мынау елмін деп өзі ай, мынау ана кім айтпақшы, я доказывал, что я не верблюд дегенде ғой. Өзіңмен өзің бір ана кейде түрк түрлі білесің ба? Кім дейді? Не мұтлы түркім дегені дейді де, ол түрік, түркмін десең ол түрік болсын дейсің ба? Түркмін. Түркмін десе, түрік болсын бітті. Ана жақта көп адам, мысал үшін қателеспесем, Мимар Синан, ол не ғой, албанец. Мықты-мықты нелер бар, мықтыға шыққан, жаңағы падишахтардың қасында жүретін уәзірлер, мықты-мықты уәзірлер. Ол грек, ол еврей, ол басқа ұлт өкілдері сондай да. Түрік дейді бірақ. Иә, көп та мысалы үшін жаңағы кімді түркіден салып ең мықты президенттердің бірі оны там күрт дейді, хотя күрт болып қырылып жүрген мысалы үшін, оны бірақ түрік деп санайды да. Сондықтан да вообще бұл тақырыпты негізі әлі де бір айту керек шығар, білмеймін, бірақ қазақпын деп тұрған адам ғой, сен қазақ емессің деген әңгімені оны не қылып қажет жоқ та. Не үшін айтып жатырмын бұл анау әңгіме ғой, жарастыру да өзіңеші, анау қарапайым қазақтар шақырыңызшы деп. Сонда мен қарапайым емес па, тәкен сіз емес па, сонда құлан қарапайым емес па, ескендір қарапайым емес па, сіз қарапайым емессіз ба? Бізге шыққан адамдардың ба қарапайым? Біздер аспаннан туып әке шешесі принцип болған адам жоқ қой бізде. Бәрі қарапайым адам. Бірақ анда ол көтерілді ғой, бітті, қарапайым емес болып қалады. Кеше мен бір жігітті көрдім де, сөйлесіп отыр, шынымен де бар ғой, досыммен сөйлесіп отыр екен, ана мынау деп ше, қай жерде тұрасың деген ғой, түсінді бір инфобизнес ден кейін көп адамдар әйтеуір жаңа технологияны үйреніп жастар көтеріліп отыр ғой. Бір жігіт енді бір 30-35 екен, неде атын еді, сіздер жақта есімде де кафетерий сема дейді екен, бір жарым миллион төлейін шығар айына. Сонда однокласс келген, сонымен сөйлеген, жаңағы однокласс келгеннен үйге кірген ғой, кіріп сөйлескен, сөйлесіп отырса жаңағы біздің тар жақтан келсе керек жаңағы дос. Ана қанша төлейсің деп сұраған ғой, енді ол байқұстың арамай жоқ, айтасың ғой енді, ой бір жарым миллион төлеймін деп арендаға. Мәссаған, мен бір жылдық айлығым ғой деген ғой, енді примерно бір жылдық емес шығар енді, бірақ сын примерно бір жылдық айлығым ғой деген ғой. Сосын ана жігіт айтады, мәссаған ұялып кеттім дейді да, ұялып кеттім дейді, айтқаныма ұялып кеттім дейді да. Сосын бүйтіп қарап отырмын дейді, ішімнен мен не үшін ұялдым дейді да. Сонда мен ол ақшаны төлей алғаным үшін ұялдым ба мен дейді. Бірақ құмаршымыз дейді, ішімнен барып біздің қоғамда дейді да, бір бай болу бір ұят сияқты дейді да. Андай ешкім мойындамайды оны, бірақ жеме жең деген кезде бүйтіп мынау бір артық нәрсе берсе пантарез деп айтады, сондай болып кетеді ғой. Оны ойлап болады, мәссаған мен андай бір андай қара жоқ адам бай сияқты өмір сүрсе проблема жоқ, оны бәрі түсініп тұр, бәрін біліп тұр ақша жоқ екенін. Вот бар адам бар сияқты өмір сүрген кезде бар ғой, не болып қалады да, біртүрлі болып қалған сияқты. И құтырып кеттің дейді, анау дейді жаңағы анау бір сол мысалы үшін кеше ғана мысалы үшін жаңағы ұнамайды ол сөзде, бірақ енді жоқшылықтан көріп кедейліктен шыққан адам 5 жылдан кейін еңбегімен көтеріліп шығып жатса, ойбай ұмытыпты ғой деп шығады да. А ол енді елдің бәрі міндетті түрде там тендермен көтерілген жоқ қой ондай. Немесе жаңағы тендер деген жаман деген мағынада емес, андай бір жаңағышы тамыр таныс беші, ел болмаса бір жаман сыбайластықпен көтерген жоқ қой. Қазір құдайға шүкір нарықта өзінің еңбегімен шығып жүрген адамдар көп, бірақ соның өзіне өзінің адал еңбегімен тапқан ақшасына өзі ұялып қалатындай жағдай. Бұл былай грань қалай ойлайсыздар, қай уақыттан бастап адам қарапайым халықтың деңгейінен өтіп кетеді? Мысалы бір сумма бар ғой адам басында, сен үйің жақсы болған кезде қымбат жерге тұра бастасаң, шетелге шыға бастасаң, қарапайым емес қой ол. Қарапайым деген бір деңгей бар ғой басындағы деймін да. Мысалы мен қаңтарда сездім осыны, қаңтар оқиғасы болған кезде есентайдан қаштым олжанға қарай, машинаны тартып тықтым жәнегіндей, бір нақты бір сондай бір сезім, мен өзімде сондай сезім болды да жәнегіндей ше, адамдардан бір алшақ болып қалған сияқты болдық та. Қоғамға бір даусыңды жеткізе алмайсың, бірдеме айтайын десең кінәлі болып қаларың анық жәнегіндей. Сол кезде мен саған сондай бір сезім болды менде өзімде. Мен ол крайнды бар ғой шыны керек па білмеймін демеші, ол крайн кеше бір министр айтты ғой, сіздің сөзіңізді өткен Рокфеллердің сөзін айтты да, не будет больших расходов, будет маленьких доходов дегендей. Журналистер сұраған ғой, неғып продукт қымбат алды депші. Ана жеп жатыр, ананы бар ғой, жеп жатыр. Енді шынымен де ол бәлкім министрге айтылатын сөз емес шығар, бірақ дегенмен де
сүт шымен де бар ғой, енді біздің ТТБ-ны бүкіл Қазақстан көреді деген әңгіме жоқ қой. Көретін адам ба? 20 мың, 30 мың адам көретін шығар. Сондықтан өзіміз аудиторияға айтып жатырмын, бұл енді бір ресми бір не емес та, бір манифест емес та. Бірақ менің ойымша, қарапайым халық деген нәрседе шыққан тегін айтатын шығар, бәлкі де. Не ол тек деген сөз? Шынымен де бір әкесі үлкен бір облыстың әкімі болып жүрген адам қарапайым халық деген жатпайтын шығар бәлкі де. Иә, болмаса бір атақты бір әншіні, мысалы үшін кімді, Әли Окаповты көп жейтін себептер сол ғой, Назарбаевтың баласы болған үшін айтады ғой енді. Оны қарапайым халыққа жатпайтын шығар ол енді. Енді қараңызшы, Әли Окапов Назарбаевтың баласы, бірақ үйтіп әдемі киініп жүрмесе, мысалы қымбат жерде тұрмаса, жағдайы жақсы, қат қымбат деп айтпайсың, жаңағыдай шетелге шығып жүрмесе, сторис көрсетпесе, ол да қарапайым халық болатын ба еді оның көзі алдында? Бір деңгей бар ғой, значит, халықтың арасында қарапайым халық деңгейі. Ол қандай деңгей деймін да? И оған басты, значит, оның басында, адамның басында сол бір не бар, мерила бар. И сол мен есептейді ғой. Значит, мынадан өтіп кетті, Қуаныш Жонбай мысалы осыдан 2017 жаңағыдай 15 жылдары қарапайым еді, мұғалім еді ол. Қарапайым халық қатарында еді. Қазір сіз уже қарапайым халық емессіз. 500 мың теңге табыс шығар, или 1 миллион. Максимум миллион. Иә, сол бір мерила бар, содан адам уже ары қарай есепке алмайды да. Болды, ары қарай болды, қарапайым халық емес. Ойбай, өсіп кетті. Ары қарай бітті уже. Не істейді? Ұрлықпен, тонаумен, алдаумен. Оны айтқан бәрі әңгімесі бәрі өтірік сияқты. Иә, иә, иә. Наркотик сатады, мен апам сияқты. Иә? Любой байды айтамын ғой. Ол білем, мен наркотик сатады, ол болды. Басқа модел жоқ ол кісіде. Жоқ, мысалы үшін сол қарасаң, Америкада өткенде бір жігіт, бір ненің, бір Америкасының подкастын көрдім да. Вообще біткен ғой ол. Мына байларды зерттейін деген ғой. Сол прикинь, ана несі деген Бентлидің несіне барған ғой. Соның алдында тұрған болды сонда. Бентлимен келген, немесе Бентли алатын адамдарға барғанда айтқан ғой, Бентли алу үшін не керек деген, мына сұрақ өте қарапайым сұрақ. Сонда айтады да, Бентлиді жаңадан алайын деп жатқан адамдар бүйтіп маған бір менсінбей қарады дейді да, а Бентлимен келіп мен тағы да бір жөндеуге не келген адам болса, жаңағы Техас Моторс деген болса, олар сөйлесті дейді да меніңше. Бұл не айтып отырмын да, Америка дейміз біз несін айтып отқан жоқпыз, мәдениеттің жаңағы біртүрлі несін айтып отқан жоқпыз, несін айтып біз мышление жаңағы айтып отырмын да, олар ше үйренеді. Вот ақшасы бар адамның үйренеді. Шынымен оның басында идея жоқ, наркотик сатып бай болыпты, ойбай ата жеп бай болыпты деген әңгіме жоқ. Қара, шынымен де ақшалы болған адамдарды біздің өскен жерімізде кезінде бәлкі 90-шы жылдар білмеймін, ондай кәдімгі базарда там бір киім сатып жүрген адам көтеріле алмайтын еді. Қазір мысалы үшін 5 миллион 10 миллион табуға қатты қиын емес та, мен айтпай ақ оңай деп, бірақ қатты қиын емес. Мысалы үшін дұрыс стрим жасай алса, мен бір клиентім бар, сіз Ванху дейсің ғой, бізге келгенде 11 миллион беді, міне құдай қаласа осы ай 30 миллионға барады да. Көріп тұрам, қазір күнде кешке жақын TikTok несін қараймын, адамдар кіріп алып стрим. Иә, стримдерін кім сатып жатқандарын қазір ой, бір күнде 4 миллион теңге продаж жасайды. Саудага кәдімгідей жүреді ғой ана жақта. Мысалы үшін қара, бәрі жоғалады, қазір бар вагондар, маркетплейстер. Мен бір неде тоже менің клиентім Шымкентте Wildberries-ті сатады, айына таза 8 миллион ұстайды. Мысалы үшін ол жоғалады. Там шынымен таргетпен сататындар, дәрілер. Дәрі деп жаңағы бағды дейміз ғой, бағдайлар, киімдер, услуга, мебель, тоже өзінің қызметін істейтін адамдар баяғыда жоқ еді. Шынымен де бәлкі де баяғыда өлетін. Қазір мен қараймын, қазір анау ағылшында new rich деген бар, old money, new money деген бар енді. Жаңадан бай болған адамдар қазір оның 99% ешқандай неге қатысы жоқ та, қайта қайталаймын, тіндер жаман деп айтып жатқан жоқпын мен. Просто біз тендерде енді бір сыбайластықпен дейді ғой енді, бірақ ондайға вообще мемлекеттен ақша алмаған да жоқ. Мысалы үшін қайта көбісін көріп мемлекетке жолағысы келмейді сондай да, бірақ солардың өзі бір бай болса андай ойланып тұр. Жаңада қалып кеткенде нетеші кім Карл Юнг айтады, оны трансгенерационный травма дейді. Анадан балаға, атадан балаға жұққан ғой жаңағы. Бізде мысалы нанды құрметтейміз, біз ешқандай ашаршылық көрген жоқпыз, бірақ атамыздан қалған атасына өзінің баласына берген, атам маған берген, мен білмеймін. Шонбай атаның кезінде ашаршылық болған шығар, енді одан кейін Шүйінбай атаң көрді, сәкен атаң көрді деген сол бәрі әлі мен нанды көрсем жерге кетіп жатады, әлі күнге бар ғой, көтересің барып бар ғой, мысалы үшін Турцияда жүрсем де. Сондықтан бұл бір нәрсе жаңағы
адамдарда андай бір ақшасы болса жаман дей салған арасында бар шығар, бірақ көбі сондай емес та. Бірақ мынандай сәтім келді, қараңызшы, жақсы үлкен бір абайтанушымен осы тақырыпта ақылдасқан. Абай айтады да, егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап мал іздеп, адал бол байтап, адам бол мал тап, үйренсең үйрен, қуансаң қуан сол кезде. Адал бол байтап дегенде көп адамдар түсіндірмей отыр. Мен өзім айтқан интерпретациямды көп бірнеше абайтанушыға айттым, мынау дұрыс екен деп. Кезінде қазақтың даласында бір бай деген атақ болу үшін, бай деген бұл кәдімгі би сияқты атақ қой, сан деген статус. Бай болу үшін оның ауылы болу керек. Ауыл болмаса бай болмайды. Ауыл болмаса. Ол ауылға ешкім құлға келген жоқ қой. Әр адам өзі қазақ деген өзі бір еркін деген болмаса, бір әр адам өзі келеді. Басқа ұлт болса, ел болса да келеді ол, ана сіңіскен дейді ғой. Мысалы үшін біздікілер жаңағы айталық, мен егер ыстылардың елі болсам, ауыл болсам, ішінде бір ауыл болса мен бай боламын да. Ауыл болмаса бай болмаймын, бай болмаймын мен. Бірақ менің ауылымда ғана мен компания жақты ғой. Жұмыс істейді, малымды бақады, бірақ оған мен өзім жалақысын беремін, несін беремін. Ақша тапқан адам болатын болса, оны не қылады? Оны малын береді. Соны Абай айтады, адал болбай тап деген сөз. Сен айдың арасында жүр деп. Бір компанияға жұмысқа кір деген сөз ғой, периодон. Енді өзі компания жоқ қой. Адал болбай тап, адам бол мал тап. Енді мал табу адамшылықтың бір несі деп тұр ғой. Сондықтан негізгі біздің мәдениет байдан үйрену деген бар еді. Біздің мәдениет бұл совет үкіметінен шынымен жұққан нәрсе, өйткені ол кезде байларды қырды, қуды, енді жаңағы феодал деді, пролетариаттарға жол бер деген әңгіме айтты ол кезде. Сондай болып кетті ғой. Коммерсант енді ол кейін келгеннен кейін, уже коммерсант, НЭП деген бір новая экономическая политика, оның бәрі келді. Бірақ жеме-жем келген кезде біздің мәдениетімізде байдан анау айтады ғой, бермесе де бай жақсы, жемесең де май жақсы дейді қазақ. Сондай мақал бар да, байды жаман деп айтпаған мысалы үшін. Сондықтан да біз енді жаңағы Америкада, Америка деп жатқан кезде ол мәдениет бізде негіз болған. Біз көрсек барып үйреніп, что там қалай болып жатыр деген әңгіме болады ғой. Сондықтан жаңағыдай сәл байып болса наркоман дейтінде бар шығар наркоз сататындар, бірақ олардың саны аз. Жаңа біз мемлекеттік қарап отыр ғой, бәрі ешқандай заңда жұмыс істеп отыр. Ондай мен қазір заңсыздықпен бір көтерілген адамдар аз деп ойлаймын. Мысалы енді олардың бір психология бар ғой енді адамда өйтіп айтудың. Яғни сен қарапайым халықтың жаңағыдай өзін салыстыру, мен қарапайым халықтың деңгейінде тұрмын, мен нормальныймын, сен бөлексің деп бөліп тұр ғой енді. Ол не үшін бөледі психология тұрғысынан? Ол өзін сол мен нормальныймын, сен не нормальныйсың деп тұр ғой енді. Айтуы сондай болып тұр ғой. Абай айтады ғой. Иә. Енді бұл не айтқысы келіп тұр? Бұл өзінің ары қарай амалын тауып көтере алмағанын, немесе өзіндегі жоқ нәрсе болмағанын психологияны выдерживание деген нәрсе бар мысалы үшін, шыдамастан кезінде өзімізді саладарлар көрген кезде көп ақша табатын кезде защитный механизммен ол андай ғой деп айта салатын еді ғой мысалы. Бай жігіті бар, ол андай ғой ол деген сияқты әртүрлі нәрселермен. А вот тура енді қазір енді өзің қанша жыл психологияны оқып өзіңді зерттеп келгеннен кейін мен сондай кездерде өзім ойымды ұстауды жай үйрендім. Опа, кетіп бара жатыр, қайда кетіп жатырмын ой. Неге ананы қазір төмен түсіріп жатырмын? Неге мен бұл ситуациядан қашып жатырмын? Ол неге маған қайдан келді бұл ой маған? Бұрын осы кезде мен қай кездерде осындай нәрселер қолдандым. Сөйтіп тауып алып үйрендім да. И сол уақыттан бастап Қуаныш мырза, уже өмірің жеңілдей бастады. Конечно. Өмірің жеңілдейді. И көбісіне айтарым, сен сол сөзді айтып жатқан кезде, қолданып жатқан кезде әсіресе ойланып көр. Мүмкін сен өзіңді ақтап жатқан шығарсың. Іштеңе істемей жүргеніңді. Соны да қанса бір нәрсені ойлаған нәрсеңді бизнес ашам деп аша алмағаныңды, табысыңды көбейтемін деп көбейте алмағаныңды, өзіміз де көрдік қой, қанша есіңізде ме? Камера ойнатқан кезде адамдар анау оған дейін біздің басымызда жүріп, ой сендер керемет істеп жатсыңдар деп мақтады да, камера ұта алмаған кезде кәдімгі біз жамандап шықтық қой. Фейсбукқа жазды, комментарийларға жазды. Қасымда жүрген достарым кәдімгі. Мен кәдімгі жамандамадым ғой. Сол кезде да мысалы мен қатысып ойында мәкен қатыстырмай қойды ғой негізі мен ұтатын едім да мәкен айтты қой деді да кетеді мен шыдадым сөйтіп сол кезде қасымызда жүрген а олар айтқан жоқ ой мәке бізге ол камри емес деп тура сөйтіп айтқан маған есімде бірақ камри ұталмаған кезде кейін комментарийға жазып өздерін ұстай алмаған адамдар көп болды да и мен сол кезде түсіндім значит ананың басынан бастап ниеті тек камри ұту керек болды мынандай болды орындалмаған кезде кінәлі таба алмады ғой өзін сөйтті да бізге лақтыра бастады тура сол сияқты өмірде да и менің жаңағыдай курс оқып кейде болады
ренжіп қалғандар болады да саған. Ойбай, сендер не істемедіңдер, аңдай үйтпедіңдер, бүйтпедіңдер деп. Бірақ сен кәсіпкер болам деген адамның мүшенесі қалай болады? Сен жауапкершілікті өзің алуды үйренгеннен бастап өміріміз келеді ғой. Ал егер сен қазір өзің өміріңді жете алмаған адамға басқаға біреуге стрелкам бұрып атсаң, значит, жауапкершіліктен қашып атсың. Вот мен осылай түсінемін олардың психологиясын деймін да. Жауапкершілік кәсіпкер адам бойында болу керек бір мінезі. Онсыз болмайды ғой. Сен қалай? Сен мысалы үшін клиентке бердің, сату деген не ол? Сату деген уәде беру ғой. Сата алмайтын адам кім? Уәде бере алмайтын. Уәде бере алмау деген не ол? Мен қара уәде деген мысалы үшін мынандай курс болады дейсің. Ешкім бар ғой, бәрі бір андай. Бәрінің бір намысы, ұяты бар адам ғой, ешкім бір андай бір машина емес қой негізі. Бәрі адам. Ал адам қара барады, так, уәде беремін. Енді груп уәде берген кезде жоқ қой, бір мақтаған кезде уәде беру. Ол орындайып қаламын деген енді сен сенесің, болмай қалса жауапкершілігін өзің аласың ғой сен. Ол шынымен де мысалы үшін келесің, компания ашты, арендаға бердің, ол да уәде ғой негізі. Аренда төлеймін деген уәде. Төлемей қалсаң қалай болады? Сен жауапкершілігін қашып жүрсің, сен арендаға шеде алмайсың онда. Ешкімді жұмыс айлыққа алмайсың онда. Реклама бермейсің, сатпайсың, өйткені бүгін мысалы 5-те гүлді тастап көрсем деп айттың, бұл уәде ғой, әлі орындалған жоқ қой. Ал орындалмай қалса не болады? Сондықтан да жауапкершілікті алу бұл шынымен де табыстың несі, жеме-жең деген кезде адам жауапкершілік алған сұммасына ғана ақша табатын шығар. Мен соңғы кезде мына нәрсені байқап жүрмін да, өзімдегі и басқа адамдардағы. Негізі көп еңбек етіп жүрген жастар өте көп та, мысалы шынымен қуанасың. Себебі кеше мен соңғы кезде біліп отырсыздар уже қыздардың темасы, феминизм мәселесі өте күшейді. Өткенде бір пост оқып қалдым күшті нәрсе. Біз жігіттерді шынменен как будто соңғы кезде бәрібір әйелдерін ұратын сияқты, жаңағыдай зорлық-зомбылық көрсететін сияқты көрініп кетті ғой дейді да, бірақ қаншама семья үшін күн-түн демей жұмыс істеп жүргендер көп. Жаңағыдай отбасы үшін өзіне жауапкершілік алып, ешкімге қарамастан ондай еркектер де көп қой дейді да. Неге соларды айтпаймыз деген сондай күшті бір не қылды. И анау Бишімбаевтың жағдайы болатын кезде анау бір тазалы сияқты болып көрінді да ана нәрсені. Себебі күнде көре бересің, әйтеуір біреу ұрып жатқаннан да жаңалықтар көбейіп кетті ғой осы кезде. Ішімнен қарасам, шүкір дейсің да, ондай да жетеді қоғамдағы. Себебі адамдардың біздің қоғамдағы жауапкершілік кезіндегі, мысалы әкешеміздің 90-шы жылдардағы ақша болмастан ауылдарда ештеңе жұмыс жоқ сол кездерде негізі ата-аналарымыз сол кезде алып шықты ғой негізі. Кәдімгідей еңбек етті, трактор айдайтын, трактор айдады, не белгісіз болды ғой болашақ. Қазір ғой, қазір шүкір, елің бар, ақшаң бар, жұмысың да бар, ол кезде ештеңе болған жоқ та. Бірақ соған қарамастан алып шыққан еркекті жетеді нормально, әйел жетеді. Бірақ біз жаңалықтардағы әртүрлі себептерді көріп алып соған беріліп кетесің да, и бір біріне жаңағыдай лайлақтыра бастайсың да. Мысалы мына бұл жерде психология влияния деген Роберт Чалдинидің үлкен еңбегі бар. Ол кісі Нобель сыйлығын алмады деген болмаса, негізі психологияда өзінің орны ерекше. Оның үстіне жаңағы қоғамдық әлеуметтік психология дейді ғой, социальная психология дейді. Сол жерде айтылады. Анда зерттеу жасаған ғой, 7% адам налог төлемей жатыр десе, сонда реклама шықты, 7% налог төлемей жатыр анада әңгіме айтатын болса, келесі неде ол 14-15% көтеріледі екен ғой. Неге анау төлемей жатқан адам ештеңе жоқ, мен емес, басқалар төлемей жатыр ғой деп айтады екен. Ал бүйтсе уже 93% төлеп қойды деп айтса, қалғандар айтады екен, мен нифига төлемей қалыппын ғой деп айтады да. Сондықтан да бұл өткенде айттым ғой, неречение собаку деген кітап бар, сол основ негізі фундаментальный кітап, сол кітапты оқып көрейік. Ауыр кітап, бірақ негізі фундаментальный кітап та, біздің ТТБ-ның оқырмандары оқыса негізі өте пайдалы болады деп ойлаймын. Бұл жерде андай да, не нәрсе айтылса сол нәрсе не қылады. Бүгін жақында болған әңгіме, буквально бүгін ғана болды. Бір жігіт айтады, Қуаныш мырза дейді, сіздің үйіңізге қонаққа баруға бола ма дейді. Не болды? Кәсіпкер жігіт. Осы елдің алдында жүрген ағалардың тұрмысын көрейінші деп едім дейді. Жай ма, саған не болды? Жоқ, енді қалай қарым қатынас баламен, әйелмен қарым қатынасын көрейінші деп едім дейді. Жақсы. Не үшін ондай келдіңсе, енді анау нені көрейінші деймін, үйге кешігетін, кешігіп баратын неге әйелді енді сен предъявить айтатын шығар енді, сол мен ғана ма деп. Сонда дедім, қара, егер мен де кешіксем, сонда сен кешіккен дұрыс бола ма деймін ғой. Сен кешіккен, егер мен кешіксем, сонда сенің кешіккенің дұрыс бола ма дейсің да. Ал сонда сенің кешіккенің, мен кешікпесем ана қате болады тола ма, мысалы қалай ақтап алғысы келіп тұр. Иә, то есть
Ол қазір барса, андай, мысалы үшін, Бешенбаев ұрып атыр, мен ойлаймын, бұл негізі, андай элементар зерттеу бар, эффект Монро дейді. Монро суицид жасаған кезде сол жыл, не, сплеспон суицид бар ғой, негізі онда жаңалықтар аккурат айту керек негізі ше. Енді, білмеймін, бұл тақырыпты енді сол темамен айналып жүргендер адамдарға қызық шығар. Мысалы үшін, Бешенбаевтың темасында көп айтқан сайын ұрып жүрген адамды ойлап қаласың ба? Неше, мен емес екен ғой деген әңгіме болатын ба? Мен хотя бы өлтіріп жатқан жоқпын. Не, ол ақтап отыр, өзі өлтіріп жатқан. Ана өлтіріп жатады ғой деп. Е, өлтіріп жатқан жоқпын дейді де. Бұл жерде жаңағы айтпай деп айта алмайсың. Айтқанда дұрыс, бірақ мына жақта альтернатива болу керек қой. Бізде мынандай семья болып отыр, мынандай отбасы болып отыр. Біз ана жаманның жақсының жақсылығын айтып нұр тасысын, жаманның айтып құтқарсын дегенді біз жаманның айтып құтқарсын білеміз де. Бірінші сөйлеп ұмытып кеткенбіз ғой. Жақсының жақсын айт, нұр тасысын дегенше. Мақтай алмаймын. Иә, жаңа кешегі әңгіме ғой. Анау барды бар деп айту бізге бір ана мен бұл жерде мышление туралы кішігірім айтайыншы. Мышление деген қалай болады? Өткенде кішігірім айттым, бірақ сонда да не қылайыншы? Мышление қалай өзгереді да жалпы? Бөлісінші бір нәрсе. Деп отыр, мышление өзгеру бір нәрсе деп отыр ғой. Мышление деген не ол? Мышление деген сөздің түбінде мысль деген нәрсе жатады да? Ой. Иә, мысль деген сөз ой. Ой деген не ол білесіз ба? Ой деген ол бірінші сөз. Сөз болмаса ой болмайды. Бір сөз шығады ғой. Иә. Алла деген сөз болмаса, Алла деген феномен түсінбейміз біз. Бауыр деген сөз болмаса, біз бауыр деген феномен түсінбейміз. Түсінді ғой, то есть как бұл сөз. Сөзден ой пайда болады, ойдан ойлау жүйесі пайда болады. Мышление. Енді жалпы неде бізде бұл жерде көп не болып отыр. Әдетте қалай қалыптасады? Өткенде де айтқан шығармын, бірақ тағы айта кетейін. Бірінші бала өскен кезде бірінші бізде образ қалыптасады. Айттым мысалы үшін қолын күйдіріп алады да тфай мына ыстық дейді иә бірінші қолын күйдіреді одан кейін ыстық дейді. Бірінші образ пайда болады, одан кейін барып сөз пайда болады. Мамасы құшақтап жүреді, бір әйел жүреді, қарайды, елдің бәрі мама дейді, мына айтады, мама, мама деп айт дейді. Мама екен ғой мынау дейді. Атам папа екен ғой деп, анау нан екен ғой, мынау ит екен ғой деп айтады. Бірінші ит жүреді, көресің. Сосын айтады, мынау ит дейді. Мынау не? Сиверді. Иә, ол бірінші суретін көреді, одан кейін барып айтады, мынау ат шығады. Ал көп жерде ана нәрселер достық, бауырмашылық, мейірім, сөз, бренд, бизнес, клиент, ақша, сауда деген жерде қара. Бұл жерде обычно образ болмайды, бұл жерде бірінші сөз пайда болады. Достық деген біз ана болмайды ғой, істеп отырды да, көресің, екеуі жақсылап дос болып жүреді. Мынау достық деп айтпайды ғой ешкім. Бірінші достық деген сөз пайда болады. Образ түсінбейсің де қандай образ екен ше. И өзің барып қалыптастырып аласың, көрген нәрсең сол болады. Семья дегенде болмайды ғой мысалы үшін. Бірінші семья деген сөз пайда болады, дегенде барып семья, мынау екен ғой семья деп өзің толтырып аласың да, бірінші сөз пайда болады. Сол кезде бізде мышлениеге байланысты бізде өкінішке орай көп сөздің артындағы образ дұрыс емес пе? Дұрыс емес деп айтпаған ше. Кейін қалыптасқанда жүйелі қалыптаспаған да. Мысалы элементар айтайын. Бизнес деген сөздің орнында көп мысалы инфобизнеспен, көп мысалы таргетолог, көп жаңағы мобилограф бар ғой, өзін бизнесменді ойламайды. Өйткені оның басында образда мынандай бар. Бизнесмен дегенде, значит, ол постоянно командировкада жүру керек. Жәнібек мырза ойламайды мысалы бизнесмен. Жәнібек ойламайсыз ба? Офис болу керек ода. Ода переговор болу керек. Товар болу керек. Енді Сынбек таудың сөресін көріп алған ғой, түсінің бе? Ойлайды да, осындай болу керек екен депші. Осы Марғанаған көріп алған, жаңағы заводтан көріп алған, заводы болу керек дейді да. Мықты кәсіпкер. Иә, ол айтады, мен кәсіпкер емеспін деп, өзі кәсіпкерімді ойламайды. Неге? Өйткені ішімде ондай сезім жоқ кәсіпкерімдегі. Неге? Өйткені кәсіпкер деген образында анау бір қалыптасып кеткен. А бірақ негізі жеме-жем дегенде бизнес деген сөздің түбірі бизинес, заинт болу. Бірақ кәсіп бизнес болу үшін бұл жерде клиент болады, өнім болады. Егер сенде өнім мен клиент болатын болса, болды ол бизнес. Иә, шағын бизнес. Орта бизнес кете береді. Микробизнес кете береді да бұл жерде. Жаман аштыңыз. Иә, сондықтан да осы бір ана бір қалай деп айтсақ болады. Сөздердің мағынасын ашу адамның ойын реттейді да негізі. Жаңағы халық деген не ол? Мысалы үшін біз халықтан халықты алдап жүрсің деген әңгіме болмайды ғой. Халықты алдап жүрсің деген сөз онда біз мысалы халықтық сайлау болу үшін 51% адам қатысу керек сайлауға. Әйтпесе халықтық сайлау болмайды ол. Референдум кезінде неғып қырылып бәрі адамдарға явканы келтіруге тырысады. Өйткені ол халықтық сайлау болу үшін 51% болу керек. Мен онда 51% Қазақстанда 20 миллион халық болатын болса, онда мен 10 миллион бір адамға мен таңдау болу керек болса, сол кезде мен халықты алдап жүр деп айтса болады да.
түсініп тұр ғой, мысалы өте қате сөздер жаңағы қоғамнан аласың деген сияқты әңгіме. Қоғамнан қалай аласың сен? Қоғамнан мен клиенттерден аласың, ақша алатын болсаң. Сондықтан да жаңағы бұл жердегі фундаменталды әңгіме, анау жаңа сіз айтып отырсыз ғой, жаңағы не байқап қойдым деп. Вот ойлап отырсам, вот мынау сөз маған не мағына береді? А вот не деп ойлаймын? Білмейсің ба? Гуглдан қара. Ең үлкен мышление жөндейтін нәрсе білгенде білесің ба? Гугл. Гуглды қара. Вот мынау анықта мынау қандай мағына береді? Ақша ма? Ақша деген не ол? Подкаст па? Подкаст деген не ол? Өткенде Forbes-та не шықты? Forbes Россияда Павел Дуровтың Telegram-дағы хатшы шықты да. Мен мүлдем ужас кинолар көрмеймін дейді. Өткен ужас кинолар мен кино тыңдап отқан музыка тура тамақ сияқты сенің өміріңді қалай қалыптастырып, солар әсер етеді деп оған сенемін дейді. Yeah. Мысалы, біздік енді мынандай ғой, бәрімізге қатысты. Мен сіздер білмеймін, мен жаман жаңалықтар көрмеймін. Сразу Тенгри Ньюстағы мысалы, біреу-біреуді ұрыпты деген сразу шығып кетемін. Видео жіберемін WhatsApp-қа, мен вообще ашпаймын егер ол. Егер ол жаман видео басында кейде бастап қалады, мысалы ашпаймын. Өйткені мен білемін да, әр келіп отқан ақпарат ол маған қатты әсер етеді. Вот біздегі көп адамдардың бағанағы мысалы, өзіміздің қазір ең бірден-бір дамуы осы тамақты қалай шектейміз? Тура сол сияқты келіп отқан ақпаратты шектеу керек сияқты да. Сол кезде сенің қоғамға деген көзқарасың өзгеру үшін егер бір шешім ұсыну керек қой, бүгін айтылып отқан әңгіменің бірі деймін мысалы. Сол үшін кіріп отқан ақпараттарды да қарауымыз керек. Көп адамдардың өмірін қарасаң, не үшін сериал? Өткен түріктің индустардың сериалдарын көріп алған, өмірлері де сериал да. Ұрыс, жанжал, енесімен қырғын, анау мынау деген сияқты нәрселер. Яғни біз өмірімізге шақырамыз ғой, бәрібір дені. Мен оған нәрсе сенемін да. Ұстазым бар Кирилл деген айтады да, Қуаныш, мы не проживаем жизнь дейді, мы пропитываем жизнь дейді. Қазақшасы, біз өмірді сүрмейміз, өмірді сіңіреміз. Жаман өтті бар ғой бағанша. Анау существуем деген бір варианттар бар еді ғой. Жоқ, өмірден сіңіресің деген андай ғой. Шымен киноң не оқыған бәрін біз оны сіңіреміз, звук қойып қойсақ ала береміз да. Онда біз мысалы үшін білесіз ғой, атеист адам ол да негізгі Құдайға сенеді, бірақ Құдайдың жоқтығына сенеді. Қара, Құдайдың темасында ол жоқ екенін сенеді. Жоқ екенін сенеді. Біз бар екенін сенеміз. Атеист адам да сенеді. Негізі игнор жасаған күннің өзінде де Құдай өмірінде бар да онысының ба? Құдай жоқ деп айтып жүрсең, өмірінде болу керек қой ғой. Сол сияқты бізде анау даже қаншада ойламаймын десең де бар, ол сенің бәрі ойыңа, әсеріңе, сезіміңе, мышлениеңе қатты әсер етеді да. Сондықтан мен де осы блокты бір қорытындылайтын болсақ, әрбір сөзді анықтап алу керек. Мысалы, өскім келеді, дамытқым келеді, байығым келеді, көтерілгім келеді. Өзіммен жұмыс істеп жатырмын деген сөз ғой, максимально мағынасы жоқ сөз ғой, білесің ба? Ми жұмыс істемейді. Ми конкрет мидың функциясы ол конкрет екенін жақсы көреді. Міне 500 мың ақша қалайын. 500 мың міне конкретно. Уже қараймыз элементарно. Байығым келеді деген басқа әңгіме. 500 мыңға табады. Айына 1 миллион тапқым келеді. Вот міне. Келді уже ары қарай. Қазір қанша табады? 300 мыңдай табады. Кете береді. Мықты екенсіз. Сондықтан максимально өзі бір болар елдің балалары бірін-бірін батыңдар деген немес болатын бала неден деп айтқандай, өзі көтерілетін адам қайдан білесің ба? Көтерілмейтін адам максимально общий әңгіме айтады ғой. Максимально даму үстіндемін, өзіммен жұмыс істеп жатырмын, неғып оқып жатырмын, өзіме ақша салып жатырмын деген әңгіме бар ғой. Блин, бұл адам скорее всего бар ғой иә, өз орнында әлі минимум бір жыл тұрады. Неге? Потому что конкретно емес та. Сондықтан да өз бір мамандығымды, өзім бір оқыған жерім математик, өзім жаңағы клинический психолог болғаннан кейін жаңағы мен конкретиканы не қылып жақсы көретін, соны мен түсіндім да. Вот шынымен де вот не айтып тұрсың, қара көрді да көрейші, бірақ сен ойлап тұрсың, үйреніп тұрасың ғой, мен білемін деп. Бірақ на всякий случай көре сал, мынау не екен, мынандай екен. Так ислам деген туралы сөз айтып жатырмын ба, көрші ислам деген не мағына береді саған. Фәздікілер мына сөздің мағынасын түсінбейді да тү аттың басын жібереді. Біретті бір ғалым, бір кісімен ғалым кісімен мен абайдың сөзі бар ғой, адал бол, адам бол, мал тап. Көрдің ба, бірінші адам бол деп айтты, одан кейін мал тап деп айтты деп көкей көк тоқтады тоқтады деймін ғой. Ана көргенсіз ба жазуды деймін ғой. Жоқ, қараңыз қарады. Не тұр деймін ғой, адам бол дефис мал тап деп тұр. Адам бол өтірік тұрған жоқ қой деймін да. Бұл қарап қалды, менің атым дефис Қуаныш қой. Бұл анықтауыш функцияны істеп жатыр, анықтап жатыр. Келесі сөз не мағынаны береді? Адам бол дефис мал тап деген адам болудың бір қасиеті мал табу ғой дедің. Бітеп түсінбей қалды да, бірақ анау кісі не деген
елдің алдына жүріп әңгіме айтып тастаған ғой негізі. Просто анықтап қарамағанда. Сондықтан да мен бұл жердегі қорытындым шынымен де конкретно вот не айтты ол сөз не мағына береді. Ең бір ой маған бір көмектескен осы болды ғой. Сәне вот это не мағына береді. Яғни әрқайсына дұрыс мағына беру, анықтап алу, иә? Мысалы, арман, даму, мәселелердің барлығы. Иә, айтты ғой, мышлен деген сөздің түбі мысль болмаса, мысль деген сөз ол сөз. Егер сөз болмаса, мәке ой болмайды. Оны ұмытпақшы. Сөз анық болса, ой анық болады. Ана бақыт өмір сүргім келеді деген бар, оның параметрі жоқ та ондай ше, ол тілек қой ол. Бірақ конкретно вот не мағына береді бақыт өмір сүру деген не болмаса? Көңіл бала шағама көңіл білмеймін деген вот не мағына береді? Біз осы бір кейде бір нәрсені ойлаймын. Жаңағы сөзің түзелсе ойың түзеліп, ойың әдетің тағдырың деген сөз білеміз ғой. Иә. Соны естігенде білеміз деп ойлап қаламыз ба деп ойлаймын. Көп мақал жаттап аламыз да, өмірімізде жоқ қой. Мен мысалы мынандай нәрселерді көремін. Уағыздар көп жаттап алғанда, бірақ өмірінде қолданбайтын адамдар. Жаман уағыздар біледі де. Ақшаға қатысты болсын, басқа нәрсеге қатысты болсын, сол сияқты ма деп қазір ойланып бір ой келіп отыр енді сіз айтып жатқаннан кейін ше. Мен бір разбор жағы ақыры дінетер әңгіме болды, бір кісіге келдік, разбор болып кетті, сөйлесіп жатырмыз. Ақша туралы әңгіме отырмын, ақша туралы болса мүмкін жаман деп келді, қайтып мен түсінбеймін не айтып тұрмын, бірақ енді ларына келді әңгімелесіп. Жеме жем келгенде бір 45 минут разбор деп не келіп тұрсыз ба әке? Мен де байдан қорқамын деді ғой. Ойбай не болды? Білесің деген? Жәннатқа кірмей қаламын ба деп қорқамын дейді. Неге десек, андай ғой, андай уағыз оқып тыңдап алған ғой түсің ба? Бір бай болған екен, бір адам болған екен, кедей болған екен, бір балтасы үшін түнімен сұрақ болды деген әңгіме бар ғой түсің ба? Соны естіп алған, бай болсам, мен жәннатқа кірмей қаламын. Ей, тоқта, мынау тірі кезінде өзі жәннатпен сүйіншіленген сахабаның алтауы сол уақыттың доллары миллиард мультимиллионері болған ғой сол уақыттағы. Сол уақыттағы айтамын имам ағзам қиналатын болды дейді ма неге десем имам ағзам бай болған құрсын түсінбей қалды да айтамын да көрдің ғой анау құртамай қалғанда бала кезінде ше жаңағы не айтып тұрған ше сол кезде анау қарашашы ол айтып тұр оны көмектесуге болады ал көп жігіттер әсіресе өзінің осындай біртүрлі ойларымен бөлісуге қорқады неге күледі деп ойлайды кеше екі қызымды қыдыртып жүрмін да демалыс күні үлкендер екеуі 8 пен 6 жастағы сөйтіп сөйлесіп келіп жатырмыз енді қызық та сөйтіп байлық туралы әңгіме кетті ақша туралы анау бай мынау бай деген несі сөйтіп бай болғыларың келе ма деймін да десеңші сөйтсем жоқ дейді неге десем ол жаман ғой дейді қайдан білдің жаман екенін десем ютубта өткенде көрдік дейді что то выбираешь деп тұрды дейді да жаңағы бога или богатство деген сияқты деп ше сосын екеуі екі түрлі ғой дейді да десеңші сөйтемін да уже ютубтан көрген ютубтағы уже сондай уже болжам шығарып отыр ғой өзіне әлі ешкім оны айтпаған байлық жаман дейді деп ше енді байлықты кім шығарған деймін ғой жаңағы алла ғой дейді несі бойынша ал енді алла жаман нәрсе шығара ма деймін да егер ол не болатын болса и көп адамдардың әлі сол 8 бен 6 жастағы деңгейдегі сол бір кезіндегі бір кірген сонымен қалып қалған ғой байлықта иә әлі сол тұр и оны өзгертілмеген анамен жұмыс жасалынбаған проживать етпеген бірақ жаңағыдай бір бай болғысы келіп мына екі түрлі ғой мына жақтан көреді қуанышты көреді бай нормально вроде өсіп жатыр а бірақ мына жақта өзі соны қалайды бірақ екінші жағын жібермейді үйтіп ұстап тұрады үнемі ішінде иә сондықтан шынымен де бар ғой әрбір бұл жердегі жаттығу егер жаттығу керек болса әр сөзді алдыңыз да қасында қандай нәрсе елестетеді бір өлім дегенде 50 ассоциация дейді ғой 50 сипат сінесін жазып шығыңыз соған мысалы бай деген сөз алдыңыз да 50 сипат вот қандай андай просто ойлама жаза бер байдың сипаты ма иә бай кір ақша деген сияқты білмеймін может ондай емес может мүмкіндік шығар ше е может жаңағы ақша дегенді то есть кез келген сол кезде барып анау сен уже көресің да мышлениеңнің неадекватный екенін көресің сол кезде ше ол образ сен таңдамағансың ол образ қалып кеткен де айтамыз ғой анау әрекеттің өзі бір екі түрі бар жаңағы бізді онда реактивный деп айттық қиялды бірақ негізі бір стандартный әрекет бар бір алтын әрекет бар да стандартный әрекет деген не ол сенің басыңда норма болып қалып қалған ол стандарт сол ол андай бәріне стандарт емес сенің басындағы стандарт ол стандарт қайдан пайда болды бір құдайдың әйтеуір өзінің аян шығар жаңа сіз айтып отқан тапсырманы өткенде сіздің ретритіңізге барып істедік жаңа жылдан кейін несімен енді менің өмірімде ең сәтті дұрыс бір нелердің бірі шешімдердің бірі мен кейде отырып алып жылына бір екі рет отырып алып жазамын ана тыныштық жерде бірге бір қалып соңғы кезде менде сол азайып кетті
жұмыс дейсің, ана дейсің, мына проект, анау не дейсің. И мен сол ретретке барып, сол кезде сіздің неңізде сол отырып жазып бір ләззат алдым да. Шынымен кейдегі бір мәселелерді біреу айтып отырғызып жаздырмаса, ол қиын екен. Қазір мысалы көптеген адамдар көріп отыр осы жердегінен. Бірақ сол бәрі түсініп отыр. Бірақ сол айтылып отырған нәрсені істемейді. Өткен қазір мынау видео бітті, бір оймен қалды да, қайтып нөміріне оралды. И анау қайтадан жүгіріс басталды. Қайтып отырып осын жазу керек, мына жер айтып отырған нәрселерді ескеру керек, мына зерттеу керек деген қалмайды ғой. Сондықтан мынандай тренинг болсын, жаңа нәрселер сол кейде бір тыныш жер отырып, өз-өзіңе жұмыс істеген ғой негізі. Соған көмектеседі екен да. Маған қазір сол жақсы болды. Ең дұрысы уақытым жоқ па, мойындап отырмын. Дүние деп жүгіріп жүрміз, әйтеуір бір табайық дегенсің бойынша. Одан қайта сонда ретриттерге барып, тренингтерге барып, сол жерде тыныш отырып жасау керек екен да. Ең дұрысы маған қазір шешім сол болды. Сол үшін мен ақшамды төлеймін, сол үшін мен байтқан кезде оған инвестиция салуға дайынмын. Мощты менде қатты әсер болды. Айтсам енді күлкінші шығар. Мен ана бір аяғымды ішке басып жүрдігім. Тәпішкелерім ыңғайсыз, қиып сағам. Сол ретриттен соң сезім ғой. Байқамаған сөзіңізді. Білмеймін ғой уақытқа. Еще үйге барамын. Бірінші айтпаймын үйдегі кісіге. Барамын да бүкіл кроссовка аяқ. Ескінде ұрсап үйдегі кісі деп. Аяқ киімдерім. Ескендірдің өзі жоқ болса да сөз жоқ тұр ғой. Аяқ киімдерді аламын да киіп көрем. Бәрібірдей ғой. Кейін түсінемін. Сонда значит мен бұған дейін өзім денемді бір нәрселерді сезбеген эмоцияларым депші. Сонда бір мағымды бір қатты бір өзгеріс алып келген нәрсе болды ретрит. Жазу иә. Жазу деген өте бір фундаменталды әңгіме де. Бізде ана бір мына бір нәрсені Дархан бұл кеше неде Стамбулда жоқ қой Дархан айтты. Қуаныш болған түріктердің миын жеп жүрдіңіз ғой дейді. Енді жолда таксист бар сөйлесе мен әңгіме жақсы көремін. Сосын көремін қаншадасың деймін де 63-дім дейді. Қанша болды таксист болып жүргенің деймін ғой мен жаңағы екінші шансыда айттым ғой Осман туралы сөйтіп шыққан әңгіме ғой. Примерно бір 40 жыл болды дейді. Енді 23 жасынан бастап армиядан келгеннен дейді. Айтамын да енді жолда өмірде не істедің деймін ғой. Машинам біреудің айтар несі бар, біреудің ғана үйі болды. Қалғанда үйі жоқ, әрінде не бар, әрінде тұрады, әлі баласын оқытқан еткен бүйткен. Не түсіндің деймін ба, сұраймын да, сөз білесіз ба, мен түсіндім да. Өмірде таксистердің ішінен бір квартира алып, бірінші алып қалған адамдар, бірінші түсінгенін айтады да, ал 55-те әлі мысалы үшін қанша жұмыс үшін басқа квартира ішінде шоқ адам болып қарасаң, өйткені Стамбулда квартира алу оңай емес та, білемін да. Білесің ба, ана орыс слишком жалпылмаған айтады орыс ма. Қан жеген тамақ адал болу керек деген әңгіме сондай әңгіме отырсың ба? Андай бір ешкімнің несі көрген жоқпын, сөйлеген жоқпын. Сол темекі шегіп отыр, ары жан машина сасып кетті темекі, бір әңгіме анау. То есть как бы не греется да, бұл жерде әңгіме. И сол сияқты негізі шынымен бір ақшаны қолап жүрсек ол жаман емес, ол арман. Нәпақасын іздеп жүр деген сол ғой. Сендер барып ырыстарыңды іздеңдер деп айтады ғой, ол нәпақаны іздеу дегенді айтып отырмын да, ақша деп ше. Қарап көрші. Мысалы 5 жыл ма 4 жыл болды, мысалы үшін сен мобильді құрсың ба, 4 жыл 5 жыл кәсіпкерсің ба, қарап көр қолымда не бар. Көп адам тоқтап ручникке қойып ше жан-жағын қарамайды да, нең бар. Мен алдында мен тоже кеше ма бір кәсіпкер жігітпен келдік, разборға келіп отыр. 5 жыл ма істегенде андай ғой білесің ба, бір үй соққан ау қаланың шетінде, бір квартира алған, ақшасын беріп қойған әлі бітпеген, тағы бір квартира алған бітпеген де, бір машинасы бар әлі кредит төлеп отыр. То есть по факту біткен ешқандай тірлігі жоқ түсінесің ба. Бизнесмен алып жүрген 4 жыл болған уже. Бәрі сұрақ қой. Айына сұрасақ айына 5 мың табамын дейді смело дейді. Бір нәрсе айтайыншы, сіздің бір мақтап жібергім келіп тұр. Давайте. Мақта деп отырсыз ғой ақыры. Мысалы енді осы сізді енді бізді көп жағдайда Қуаныш Омбайдың қасында жүреді дейді. Сол осы сөздердің де бір кейде бүйтіп ойланасың ғой, Қуаныш Омбайдың қасында жүргеннен қаншалықты жаман болып отыр. 2017-те келдім, жаңағы алаштықтардың идеясын айтып едім ғой өзіңізге, содан мысалы 7 жыл болды, шүкір. И құлдықтан құтқарған кезде. Оң қозғалмаймыз деп. 7 жыл уақыт болды мысалға. Кемі бір 20 бала бар шығармыз. Жоқ дегенде. Қасында жүрген. Енді ол өзіңіздің ары қарай коучингіңіз басқа формат, енді білмеймін. Бірақ 20-сы да бір қатты жаман емес. Әйтеу өз деңгейіміз, абырой атағымыз бар, дүниеміз бар. Қатты бір 1500 квадрат складымыз жоқ шығар. Бірақ енді
хотя бы 20 подписчиміз бар деген сияқты. Тағы бір кәсіпкерлерді көреміз, осыған қатысты бір ой айтатын. Олардың қасында командасы бар, бірақ жәнегіндей. Оның қасында жүрген жігіттері, ары кетсе бір бөлім басшысы, бір үйі бар, бір машинасы бар. Сіздің қасында жүрген адамдар, бұлар көп сөйлейді, көп андай словесін әңгіме айтады, инфобизнесмен дегендер айтуы мүмкін, бірақ сіздің қасында жүрген адамның әрқайсысын түрсең, кемі 15 адам қол астында бар да. Осы нәрсеге бүйтіп ойландым да, өзім сыртынан қарап, енді кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс деген сияқты мысалы. И одан екінші нәрсе, көп жағдайда осы жақта жүрген адамдардың барлығы көбінесе ағартушылықпен айналысады. Мәкең, сіз, мен деп өзіңіз. Адамдармен жұмыс істеу, қоғамға бір әйтеуір пайдалы зат жасаймыз да, ана кісілердің уақыты жоқ. Бірақ дүниесі көп болуы мүмкін да осы жақтан. Енді жаңағы әңгімеші, ешқандай результатта проблема жоқ. Егер ол сенің қалаған результатың сол болса. Егер қалаған результатың болмайтын болса, онда сомнение, иә? Менде бір білмеймін, каким-то образом бізде продукт бөлім басшысы Дамир Мырза маған бір жігітті почему мен терапиямда жүр, білмеймін. Бұл курста жаны ашып кеткен бе екен бір жігіт. Не екен? Сонда. Кекеш жігіт екен. Енді деген неғам ғой, жаны ашып кеткен соң жүр. Сосын мен бізде социальный клиент деген болды, психолог. Абсолютно міндетті түрде алады бір екі клиентті. Енді өзім аптасына ма? Енді алады, бір екі клиент алады терапияға. Сол жігіт почему мен өмірімді кіріп кеттім ана жігіті. Кекеш. Жұмыс істеп жатырмыз мен бүкіл техникалық нейротрекинг техникаларын қолданып бірінші күні в общем маған келген кезде 32 секундтың 20 секундында кекештіретін кейін 120 секундтың 22 секундында кекештіреді грубо говоря 60% азайды уақыт ойладым мәссаған машина келесі келген кезде не болады енді четко жұмыс істеймін четко болады деп екінші рет келді екінші рет келгеннен кейін тағы жұмыс істеп жатырмыз жаңағы мен телесін терапиямын ба бәрін істеп жатырмын мен ойладым қазір көзін ашады все кекештен сөйлейді дедім да сосын екінші рет болды нифига тура сол ойладым ладно тағы қорытып кетті өзім сұрақ не болып отырмын ешқандай өзгеріс жоқ анып жазып қойды инстаграмға үшіншісі ойладым мен ладно бірінші слишком қатты не қылып кеттім ана психология не бар андай намерение деген бар да ниетті азайту керек та көңілдісем деген ниетті ше андай просто жұмысын істе дегенші соны істеймін дедім жұмыс істедік как будто мощный сеанс болды ойладым мен мә қазір анау қазір сөйлейді енді дедім сөйлеп әлі а деп шығып жатыр да ойладым сомнением жаман кетті ғой өзіме ше сосын не деп айтып бересіз ба қуаныш мырза дейді мен түсіндім дейді жаңағы жігіт иә мен түсіндім мен бағана жұмыс істеп жатқан кезде терапияда мен түсіндім дейді мә нені түсіндің кекештен айтып жатыр просто қысқарып айтып да мен дейді үйдің үлкенімін дейді өзі стройкада разнорабочий үйдің үлкенімін дейді өзі жасым 26-та дейді и мен үлкен үйдің жеті көрік шымкенттің жігіті шымкенттің жігіттерінде шымкенттің семьясында үлкен үйдің деген бір қойылған жүк бар ғой ол үлкен үйдің үлкеніне бағытталған нәрсені мен ешқайсысына жетпегенмін дейді маған дейді бір ғана ақталу бар дейді де менде ол менің кекештігім дейді егер кекештігім болмағанда мен бәріне көрсетіп кім екенімді көрсететін едім деген менде сезім бар дейді бар дейді егер қазір мен кекештігімнен айырылып қалсам дейді мен өзімді қалай не қыламын дейді да ақтаймын дейді сол күн ол күн ол келген жоқ ана жігіт содан кейін келген жоқ келген жоқ түсінді ғой короче иә түсінді кетті қазір білмеймін қалай болып жатқанын қазір жақсы болған шығар көреміз шықты өзі шақырып кейін ттба шақырамыз кекештік кетсе жаңағы результатқа байланысты ғой шынымен кейбір адамға ол результат керек тіпті өзінің жалобы айтады ғой өзінің нәтижесіне тіпті өзінің наразылығын білдіру де результат та оны қиналып жүргенін білдіру үшін ше сондықтан егер қазынаны аудит дейді ғой өмірін аудит жасап көру керек та қарап көрсін там қарасын машинасын қарасын қарызын қарасын үйін қарасын жағдайын қарасын семьясының отношениесін қарасын ана қарасын да айтсын так мына результатқа мен разымын ба разы емеспін ба разы болсам проблема жоқ разы емеспін ба онда менің осы уақытқа жұмыс істеу стилімді өзгерту керек ойлану стилімді өзгерту керек санау стилімді жұмыс істеу керек мен бизнес жасау стилімді өзгертуім керекпін уақыт бөлуімді жоспарлауымды өзгертуім керекпін ақша санауымды өзгертуім керек қаржы сауаттылығымды өзгертуім керек деген өзіне бір сұрақ қою керек та әйтпесе ол өзінен өзі өзгермейді ғой өмір үйге келдің өзінен өзі дастарханнан тамақ тұрса біртүрлі ғой сен ешкім істемесе
Нәтиже өзіңіз пайда болмайды да. Сондықтан да жаңағы бұл бір шындыққа саяхат қой енді. Жаңағы ресетте мен айтамыз ғой. Айтамын да, тыныштыққа саяхат, өзіңе саяхат та. Өзіңнің бір тыныштыққа барып отырып көру. Сондықтан да ең үлкен нәрсе, жаңағы осы бөлімді жаңағы қортынай деп екінші де айтып, қазақтар өзі қошасып кетпейді дегендей. Бөлімді қортынламай қалдық қой. Әр бір сөзге мен үшін бұл не мағына береді дегенді жазсын бір жазсын. Сосын барысында Google-ды ашып қарасын. Не мағына береді деген көреді де, қиял әңгімеп жүргенше. 50 сөз жазу керек қой. Иә, 50 астатса. Мысалы жатады, ақша дейді. Жаз 50 астатса. Қысынесін. Ана ақша деген ой емес. Қысынесін. Ақша, комфорт, дұрыс, ақша жаза берсін, жаза берсін. Одан кейін барады. Мысалы ең үлкен нәрселердің бірі, ең үлкен проблемалардың бірі не білесіз бе қандай? Конфликт деген сөз. Қара. Конфликт деген сөз. Сізбен қандай нәрсе ассоциация береді сізге? О, мен соны жаман шықтым ғой қошпа. Конфликт деген менің басымда мындай сценарий болған. Ассоциация қана. Иә, иә. Ұрысу, жылау, төбелесу. Кете берсін сол бағытта. Иә, күшейе береді болды. Басқа мағына жоқ. Аха, оқи сіздерші. Конфликт деген ба? Психологпен разбор жасадым мен соған как раз. Қойшы? Содан кейін. Агрессия. Агрессияға бару, жаңағыдай адамның біреудің көңілін қалдырып қою. Жаңағы өзі дискомфорт іштегі қысылуы деген сондай кете береді. Ал бірақ конфликт деген сөз мына қазір қарайық, Google-ны қарайық. Конфликт не деген мағына білдіреді? Ана конфликт дейді, латын тілінен конфликтус, столкнувшийся, соғысу деген мағына білдіреді. Наиболее острый способ разрешения противоречий в интересах, целях, взглядах происходящих в процессе. Бажытқан кезде ол екі ойдың қарама қайшылығы. Конфликт. Сіз бір ойдасыз, мен қарсы айтамын, конфликт. Ол конфликт. Мысалы үшін айталық, Мейірбек Мырза бұл кісі азында тұрып, завтрактан кейін шығып кетуді ойлауы мүмкін. Мен, наоборот, ұйықтап асықпай түстен кейін шығуды ойлауы мүмкін. Қара, бұл же конфликт. Конфликт интересов дейді оны. Енді бұл конфликт. Егер сенің ойында айқайшу, ұрыс деген ассоциация болатын болса, сен кірмейсің конфликтке. Не болады? Мәкен шыдап жүреді. Мәкен енді жас кіші болғаннан кейін, енді жол кіші болғаннан кейін шыдап жүреді да, бұл не болады? Ең соңында қосымша келесі жолы сізбен саяхатқа бармаймын деп айтамайды ғой ол. Енді сыйлайды ғой. Үйтіп, бүйтіп, заветіне беріп, жоқ болып кетеді. Факт что, екеуміз саяхатқа шықпаймыз. Содан бері саяхатқа шықпай кеткенсің ғой. Бүйтіп кім жоғалды? Мен неприятный, өзіне неприятный. Ал егер конфликт деген нәрсе просто интерес бірге емес, сол интересті түзеу деген болатын болса, конфликт. Иә? Ол кезде уже сен барасың айтсаң қуанышса, ренжімеңізші, пожалуйста. Просто айтсам, не ғой, просто уже жай аккуратно басыз да, болды уже. Бізді дарқан бар ғой енді. Бас сөйтіп болдық. Ренжімеңіз, айтам, бірақ ренжімеңіз деп айтатын болдық. Жоқ, айта бересің. Сол айтып болғаннан кейін ренжіп қалған жақсы болдыш. Ана бір кейбір нәрсе айтады деп дедім, дәке, вообще келіспеймін деймін ғой мен. Не факт, ол дұрыс емес, бірақ мен келіспеймін. То есть осы бір ұнамайтын нәрселерді бір айта алсақ, ал бұл конфликт негізі. Сол кезде уже бізге көп проблемалар ғой, айқайшуға. Қай уақыт айқайшу болады? Мәкен шыдаса, ладно, Мәкен неғым бар, мен неге шыдасам, Мәкен айтамай. Екеуміз уже проблема бар ғой, жолым үлкен ғой. Мен бір күні былай айтамын, қатты айтамын, екеуміз ренжісіп қаламыз. Аяқ жағында не болады? Аяқ жағында қорққан десем болады. Сонда айтамын, шыдама дейді де, шыдама деген құса салу емес. Барып осыны жайлап аккуратно құшақтап, әңгімелесіп, тамағын бер, әңгімелесіп сөйлессең, көп мәселе туындап айқайшуға әлі қызу шегіне жетпей ақ нені шеше салады да. Бұрын енді мынандай болған шығар, көп шеше түсіне бермейді ішкі сезімін, уже обида болып жатқан. Ұнамайды, бірақ автоматически шыдай беретін болып қалған. Мысалы мен сондай едім бұрын. Сөйтіп біраз уақыттан кейін оны былай күш шештік та қуаныш бірде екеуміз. Бір жарым ай сайын отыратын болдық. Сөйлесіңіздер ма? Бір жарым ай сайын премьера отырып талқылаймыз. Жиналды ма, жиналмады ма талқылаймыз. Сол қатты көмектесті. Сондықтан егер мысалы партнеріңмен, мысалы отбасындағы жаңа жұбайыңмен болсын, бір уақыт қойып қоя салу керек. Өйткені кейбір адамдар, мысалы біз жаңа өзіңмен жұмыс істеп, психологмен жұмыс істеп, сезіп үйрендік. Бірден ұнамай жатыр ма? Опа, ұнамай жатыр. Ұстап алдың мысалы. И оны барып айтасың да. Ал бірақ көп адам оны әлі сезуге оның ішкі несімен жұмыс істемегендіктен білмейді да, и ол қалай жиналып қалған байқамай қалады. И бір күні өзіне өзі басталады ғой. Атака. Болмайтын мелочьтен басталады. Сол үшін одан қайта бір уақыт қойып қоя салу керек екен да. Бір ай сайын, бір жарым ай сайын осы талқылап, иә, іштегі не болып жатыр, күмәндеріңді айтып отырсаң, тез содан кейін уже реттелді ше, кейін уже үйрендік. Сол үшін тағы да бұл маңызды сөз кризис деген сөз. Көп адамға кризис деген сөз айқайшу бір нәрсе болып көрінеді. Ана негізі кризис деген не ол? Ескі ереже жұмыс істемейді, жаңа ережемен әлі келіспеген деген сөз. Білмейсің. Иә, келіспегенсің. Екі жаққа кризис. Кризис болсын, міндетті түрде екі нәрсе керек та. Сосын долларлық кризис деген қандай болады? Біз кезінде 120 үйренгенбіз.
Әл үш жұмаға үйрене алмай жатырмыз. Бұл кризис. Үйреніп қалғаннан кейін бұл кризис емес тоже. Мысалы, экономический кризис деген сол политический кризис деген не ол? Алдында адамдар кетіп қалған, мысалы, қазір Иранның президенті өлді ма? Вот кризис болды, өйткені бәрі белгілі ғой. Бірақ белгісіз әлі кім болатыны. Есік адам кетіп қалды. Орысша сондай: "По-старому не работает, по-новому еще мы не договорились" деген. Солай да? И көп адам кризистен де қашады. Қарым-қатынас негізі кризистен күшейеді, мысалы. Біз мәке келгенбіз, не деген кризис өттік, мысалы. Кеше айттық қой, сетестік деген сияқты. Ол кризис деген несі ол? Мәкең, мысалы, келдік. Қазір, мысалы, мәкең бөлек пе, мен бөлек. Қара, уже баяғы әңгіме жүрмейді. Мәкең барып келесі, әңгіме жоқ уже. Өйткені мен бөлек тұлға ғой. Уже баяғы, уже кризис. Онда отырып қайтып келесің, так, бергенді. Қалай болады, мәкең? Осылай болып келесің. Или андай болады кейбір кезде. Әйелі мен күйеуі болады да, әйелі ақша тауып кетеді. Күйеуі өз баяғы ақша тауып отыр. Баяғы схема жұмыс істемейді уже, түсініп отырсың ба? Әл жаңамен договорс етпеген анау әлі өзін ақша тауып жүрген әйеліне барып тамағын пісіргенін баласы деген баяғыша күтеді. Бірақ анау әйел жұмыс істеп үлгермей жатыр. Уже кризис, уже конфликт, уже кризис. Екеуі шеше алмаса аяқ жағы неге барады? Құрс беталақ ажырасуға баруы мүмкін. Анау бұзылып кетті дейді. Жеме-жемеген айтса болады ғой, жаным қара, саған не керек? Мен қиналғаным керек па? Әлі саған дайын тұрған тамақ керек па? Дейді. Отау емес, онда жылдай салайын деп уже келісі болды. Бұл жерде көп адамдар келіспей істеп қалып қалады да деңізші. Сондықтан да жаңағы әңгіме отыр, бүгін мышление деген тақырып болсын енші. Мышлениенің түбі күшті ашылды деп ойлаймын. Қайтайын. Мысілдің түбі ол сөз. Сөз анық болса, сенің ойың анық болады, ойың анық болса, сенің ойлау жүйең анық болады да. Ал бізде из-за того, что ақша деген энергия деп кетеді, ол болды уже энергия деп ойлайды ол. Ақша деген Құдайдың несі деп айтады ол әңгіме. Сондықтан да бұл жерде әрбір сөздің артында тұрған нақты мағынасын білу біздің мышлениемізді реттеуге келеді деп ойлаймын. Трансформацияның басы сөзді анықтау деп болсақ болатын шығар бәлкі. Бүгін осы бір сағат болды деді, осымен аяқтап. Күшті. Қорытынды бір екі сөз айтып жіберсе деп. Мен сөйлемеді деп айтпасын. Ертең айтпасын. А то Қуаныш жолмен сөз бермеді деп ертең жазады комментарий. Өткен біреу айтты ғой, Қуаныш мырза бермесін деп айтты ғой, сөз жатты ғой. Бер, Қуаныш берер, пас береді қазір. Қуаныш жолмен бәрін оқиды комментарийді. Бәрін оқиды ма? Қазақ қой, көп емес қой. Осындай ойлар кейде жетіспей ме деп ойлаймын. Осындай. Негізі біртүрлі әңгіме ғой айтып жатқан. Жаңа кризис деген бір банальный сияқты да. Түсінбейді ғой иә. Иә, бірақ бір шынымен де осы бір қарапайым қағидаларды өмірде түсінген кезде адамдардың өмірі, табысы, трансформациясы сол жерден басталады деп ойлаймын. Қой. Менің ойым жеке. Не түсінген кезде дейсіз? Қарапайым нәрселерді өміріміздегі. Жаңа кризис деген сияқты конфликт, ойыңды айта алу, пікіріңді айта алу, бір ұнамай тұрған сезіміңмен бөлісе алу. Мысалы, мәке, сен кеше айттың, маған ұнамай қалды деген сияқты. Просто жұмсақ айта алу. Айтпайсың, жүресің, бір күн құса қаласың, не жарып. Болмайтын темадан ұрысып қаласың. Ұрысып қаласың да, иә. Болмайтын темадан. И досыңмен айырысып кетесің. Ол кімге керек? Ол шайтанға керек. Түф. Қорытындылап тұрсың. Қорытындылап отырсың. Анау, мен мына нәрсені түсіндім бүгінгі эфирден. Сен не өзіңе жоске сұрақ қоюды өзің үйренесің өзіңе? Немесе біреу саған жоқ сұрақ қояды да, өзі ауыр болады. Айу деп айу өмірін сұрақ қояды саған. Или өмірін соңына келген кезде ертелгі шол сұрақ болады. Сондықтан кейде егер өз-өзіңе осылай зерттеп сұрақ қойды үйренсең, онда таяқ аз болады. А бізде өмірде мысалы мен талай рет біреуге дәлелдеу үшін бір бауырымның сұрағы болды, біреудің жоске нәрсесі, айтқан нәрсесі болды. Бірақ сұрақ қойылды өмірге. Немен жеттің, неге жетістің деген сияқты ғой жаңағы. Бағана ғана отбасы жайлы, машина алмауы жайлы, таксистің өмірін айттық. Адам өз-өзіне жоқ сұрақ қоя алмай жүр да, а оны біреу қояды ертесі. Қуаныш жолмен сияқты біреу ұстап алады да, сен ше не істеп жүрсің, 63-ге келдің әлі, не машинаң жоқ, не бір өзің үйің жоқ деген сияқты. Ол кезде ауыр болады да ол кезде. Мен кеше мынандай сөз оқыдым да, ағылшыншасы. Pain is also a vehicle of knowledge, орысша сондай қылыпты. Боль, как и искренность, это средство передачи правды дейді. Страшный сөз ғой, қазақшасы қалай? Боль деген қазақша қалай болады? Боль. Ауырлық па, қиындық па? Қиындық па? Қиындық па? Мәні қиындық па? Қара, қиындық шындықтың жеткізу құралы. Боль деген қиындыққа кеметер, боль деп айтақшы. Қара, кейбір кезде адам тек қана қиын болған кезде ғана түсінеді. Шындықты қабылдамайды, қиын болмайынша, олар боль дейді, страдание дейді, ол болмайынша ана шындықты қабылдамайды да, кейде сол жаңағы қатты үттан бар ғой, бір вонг деген бір не екен, буддист монахтың бір не екен, ақын екен, ана ақын әңгімені жібереді. Pain is also a vehicle of knowledge. Финанс дедіңіз ғой,
Со келесі бір тақырыптар қозғалса, осындай дефицитті мышлениеден кәсіби жасау моделі жайлы айтайық. Бөлімді айтамын. Сонда өзің сіз сол үшін шақырдық қой. Сонда тақырыптар ашу көмектесін. Сонда да жаңа мәкең айтпақшы, біз кейбір тақырыптардан қабылдаудан бас тартқан сайын өмір анау сәл бір болды күшейте береді жатады да. Күшейте береді. Бір күні сезгенге дейін кейде сезіп қабылдайсың да, сондықтан да ол бір болдан міндетті түрде дозасын көтеріп қажет жоқ шығар деп ойлаймын да, просто әшейін. Бұл жерде көп басыла берсе болды, бірақ бүгін уақытымыз толық қылыпты, сондықтан да рахмет. Күшті болды, әдемі ашылды. Әдемі ашылдыңыз. Қатты сөйледіңіз. Бір андай құшақтағым келіп, сондай болып. Ретрит болып отыр ма? Бір сыйлықтарыңыз бір. Таке, папкасын тұрмайды. Жағыңыз келіп, жылағыңыз. Таке, сіздің подкастқа барған кезде елден сыйлық аласыз ба? Сізден сыйлық алайық? Не берейін? Көл қай білмеймін ғой. Қалағаныңызды берейін. Қалағаныңызды берейін, халыққа қалағаныңызды берсін. Мағаныңыз. Кітабымды берейін бе? Мықты кітабыңыз бар өзіңіз? Екі кітабым бар. Сату етіміз, сату өнер. Қанша адамға? Не деп айтайық, білейін, 5 адам шығар, иә? 5 адамға берейін. 5 адамға 10 кітап берейін онда. 2-2-ден. Берем, қошпа, проблем жоқ. 5 адамға сату етіміз, сату өнер. Онда шарттары мына болсын, бүгінгі біздің шығарылымнан түйген ойын бір жазсын. Таямыз өзі оқып, танып алады арасынан. Келесі шығарылымда сол адам айтады, сату ұят емес, таямыз өзінің және де сату өнер деген екі кітабын береді. Бүгінгі әдемі подарок қой, иә? Жүрекпен. Жүрекпен, иә? Қол қойып, жүрекпен. Махаббаттан бересіз, иә? Өзіңіз келісіп аласыздар арай, инстаграм жазыпсыз, сондай болады, иә? Болды. Все, онда келесі шыққанға дейін келеміз. Ал алдыңғы подкаст, алдындағы біздің шыққан шығарылымның жеңімпаздары қайтадан айтайын, төменде тұр. Қалай алуға болатын ол кітаптарды айтсаңыздар, төменде білесіздер. Бұл жерде қалдырып кетеміз. Лайк бас, комментарий жазып қолдап кетіңіздер.